Assalamualaikum dostlar, sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA kanalı. Bugünkü videoda biz eng arzon korg'uvchilarga, защитниктерге обзор жасайтын боламыз достlar. Endi videolar ko'p chiqib qo'yayotgan sebebi bor, men shu o'quv bor, еще ideya dag'amiz. Kommentariyga ideyalaringizni yozib ketingizlar, kelasi o'yin qanday bo'lsin. Ideyangiz so'ng yozib beringizlar, men o'qiyman mіндетті түрде. O'qimasdan burun sizlar o'z videoga like bosib ketingizlar. Arnaga жазылып кетіңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер. Не қылса келесі видеоларда енді қандай болатынын білмеймін, бірақ енді ол жағын әлі ойыма келіп жатқан да жоқ. Сабақ болып отыр қазіргі таңда барлығы ой. Сондықтан енді видеомызға кеттік. Рынокқа кірсек, мінекей. Астына түсетін болсақ, бізде қазір ойыншылардың ақшасын ашыра басын, мінекей. Защитниктің өзі 5 миллион, бұл қымбатырақ қазір болып жатқан. Мінекей севильялық Диаго Карлос бар екен. Кейін оның қасында Гомес бар. Гомездер жақта Киллер бар. Киллермен біраз ойыншылар бар екен. Мінекей Менди бар. Менди де жақсы защитниктер бұлардың бәрі. Мінекей бір фильтр алнамын етіп жіберсек, мына жерден мінекей әртүрлі защитниктер шығып жатыр. Мынау бұл ортаңғы защитник. Мынау енді шеткі ойындарда мінекей нападающий сап. Мінекей защитник, өздеріңізде қанша бар соған ақша қараңыздар. Мына жерде ең қымбаттары мінекей. Қазір мен өзім зайыфкімді көрсететін болсам, мен негізінде Альба, Реалдың ойыншысы қазіргі таңдағы Альбаға неге беріп қойғам, запрос жасап қойғам. Енді оны қазір ала аламын ба, ала алмаймын ба, бажам білмеймін. Сетім шықпай қалды. Сет алуды мен жақта айтып білмеймін. Сет дұрыс шықпайды. Осыда бір себеп бар. Енді видеолар көбінесе кешке қарай шығады, өйткені менде видео қалған жоқ. Видео түсіруге де уақыт жоқ. Уақыт болғанымен қол босамайды, әртүрлі болып жатыр. Үшін неге қазір қайттан кіретін болсақ, мына жерден қараңыздар, бірді шығарып беретін. Мына жақта нападающий Торрес, Фернандо Торрес 31 миллион, 29 миллионға шығарған. Бұл өте қымбат қазір. Айтпақшы деп жақында Тоти келіп жатыр. Тоти фифадан Тоти келіп жатыр екен. Мінекей қараңыздар, мына жерде бавариялық Сеул бар. Кейін тағы да кім бар мына жерде? Мінекей Ботман, короче, міне мой заявкаға кіретін болсақ, Альбаға айттым. Мінекей 480 мыңға заявка беріп қойғам. Сол алуын тұр қазірше. Мінекей қазір іздейтін болсақ, позиция. Мына жерден өзіңізге керек екі жер таңдаймын мен. Мысал үшін біз емес ЦЗ. Поискке басамыз, қараңыздар. Ақшасын шығаратын жоқ оқып туш. Қараңыздар, мына жақтан Рамстар 2 миллион, Ван Дейк Бәңгілдегі 5 миллион тұрады екен. Ван Дейк те қарай, қазір 4 миллион Ван Дейк. Ол астына қарай түсе берсе 100 мыңға дейін шығып қалуы мүмкін ойыншылар. Мінекей мына жақта 737, 220, 165, 159, 162, 160, 161 әртүрлі ойыншылар бар. 174. Өздеріңіз қалаған бір ойыншыны өздеріңізге алсаңыздар болады. Неге мына жерде Реалдың ойыншылары бар. Миландығы бар. Кейін Лилит бар. Кейін бар. Интердің әртүрлі ойыншылары бар. Бавария, Дортмунд, Манчестер Юнайтед, тағы Севилья, Челси, Эвертон, Наполи, тағы қандай ойыншылар, Бенфиконікі бар. Әртүрлі ойыншылар бар. Мына жерден өздеріңіз қалаған бір ойыншыны сатып алуларыңыз болады. Мінекей мына жерде Манчестер Юнайтедікі бар. 590-ға ары қарай 2 миллион, 1 миллионға кеткендер. Сіздер бұларға қарағанда жақсырақ ойыншылар тауып ала аласыздар. Осының үшін өздеріңізге қалаған бір ойыншыны ала аласыздар. Енді мен осымен видеоны аяқтасақ, сіздерге ұнаған бір ойыншыны сатып алсаңыздар болады. Достар, арнаға жазылып кетейік, лайк басып кетіңіздер. Келесі видеоларды не түсіресіз, оны комментарияға жазып кетіңіздер. Ендеше видео осымен бітті. Достар, қош аман сау болайық, лайк басып кетіңіздер міндетті түрде. Арнаға жазылып кетеміз. Давайте онда.